Түн тыныштығын берсін. Дико. М? Егер машина алсаң, машинаңның алдына мен отырғызасың ба, мамаңды отырғызасың ба? Конечно, мамамды отырғызамын. Досыңды отырғызасың ба, мен отырғызасың ба? Досымды отырғызамын. Ладно. Ал бастығыңды отырғызасың ба или мен отырғызасың ба? Бастығымды. Мен отырғызасың ба, атаны отырғызасың ба? Атаны. А класстасың? Ей, қойшы, бол, вообще отырмайсың машинаның алдына. Не қыртып жатсың? Ұйықташы, бол. Үйбай, жарымайсың. Сен бірінші машина алып алшы. Жоқ, машинесін аяп отырмайсың дейді ғой. Алды мені сиқырлап, ертеңгі күн құпия. Салынба сен уайымға, Алматыда қалдың ба?